Ия, достар, бүгін біз дейтін достары тағы да жалғастыратын боламыз. Мен ескі арнама реакция түсіруді. Бұл дейтін достары уже үшінші видео. Осы менің каналым туралы. Білін достар, сіздерге ұнаватыр ма, ұнатқан жоқ па? Бірақ достар, ия, просмотр жағын айтатын болсақ, лайк жағын айтатын болсақ, сіздерге ұнаватқан сияқты. Хей, сәлем достар, сіздермен бірге мен Ұлан қалам. И достар, бұл дейтін соңғы рет болады. Яғни, соңғы рет түсіріп жатырмын реакцияны бұл арнаға. Так что, достар, осыдан кейін уже реакция болмайды. Егер де кім күтіп отса, қашан бітетінін. В общем, достар, бүгін соңғы рет қарайтын боламыз. Соңғы видеоларды, алдыңғы видеода біз толықтай қарай алмадық, өйткені видео ұзын болып кетті уже. И содан кейін уже аяқтау керек болды. Алдыңғы видеода қай жерден тоқтап едік мен, шынайын, қазір ойланайын. В общем, достар, біз осы анимацияларды көрген болатынбыз. Енді жалғастырайық ал. Давайте бүгін біз дейтін анимация емес, ажа бұл анимацияны көруге болады сіздерге. Короче, мен Наруто мен Орочимару ойын шайқасатын анимация жасаппын. Давайте соны көрейік. Айтпақшы, көрмей тұрып сіздерге айтып кетейін, бұл каналдың статистикасына не болып жатқанын. Қараңыз достар, біздің каналда уже, яғни бұл арнада уже 1200 подписчик бар. Басында тек қана 100 подписчик болды, білесіздер ғой, а енді уже 1200 подписчик. Мен айтып отырмын достар, ешқа тіріп жазылмаңдар вообще бұл каналға. Жазылмаңдар деп айтып отырмын, бірақ сіздер сонда да жазылып жатсыздар. Не осы да, бірақ мен канал ссылкасын описанияда қалдырам, көрсеңіздер болады каналды өздеріңіз. Қараңыздар, просмотрлар кәдімгі көтеріліп кетті. Мына анимация вообще 1400 просмотр жинап алды, кейбіреулер 700 просмотр жинап алды. В общем, менің ойымша бұл канал рекомендация кетіп қалуы мүмкін, уже сіздердің қарай беретін болсаңыздар. Иә, бұл видео 700 просмотр жинапты. В общем, каналдың видеоларына просмотрлар көтеріліп кеткені көрініп тұр, сіздер келіп қарағандарын көрініп тұр. Мен сіздердің комментарийларыңызды көріп жатырмын былай. Жалпы рахмет сіздерге осындай активность көрсетіп жатқандарыңызға, бұл ескі каналға. Бірақ айтқандай достар, бұл каналда ешқашан енді видео болмайды. Яғни біздің көріп жатқан каналда ешқашан видео болмайды, өйткені мен оның паролін де білмеймін, логинін де білмеймін. Баяғыда тастап кеткен болатынмын бұл каналды 8 жыл бұрын. Канал вообще негізінде 9 жыл бұрын ашылған, егерде білмесеңіздер, егерде бір рет қарап отырсаңыздар бұл видеоны. Жақсы, давайте достар, көп сөйлемей видеоларды көрейік. Наруто Виси Арачимару. Давайте ол кезде мен Наруто страшты қарайтын болдым, соған анимация жасап мультатор дейтін сайтта. Көрейік, қызық шыққан шығар деген ойда. Мында айтпақшы, музыка бар, мен музыканы алып тастаймын әрқашанда. Фильм Star Corporation Present. Наруто Виси Арачимару. Так, Наруто бұл... Че за фигня, не рассагам им вообще. Осындай анимация. Я, мында музыка бар негізі. Музыка мен қараған мен вообще даже кішкене жақсырақ сияқты деп ойлаймын. Хотя бы музыка тынау ғой. Ух ты, Нарутон клондары, ну Арчимару. Жа, былай если қарайтын болсаң енді бастапқы анимацияға норм шығар енді. Қайдан білейін. Мына жер жақсы шыққан кішкене шамалы. Так, ух ты. О май гад, алты хвост, так аузын жек бойд, жақ, жар жүрді, конец, болды бітті. Менде достар, уже Наруто рекомендация шығып атыр, көріп тұрғандарыңызды, конечно, отмена. Қалай достар, сіздерге осындай Наруто анимация, ұнады ма, ұнады жоқ па, комментария жазып кетіңдер. Так, келесі видео, Саус Парк дейтін, не мынау, че за фигня жасағанмын, болды бітті ма, тұқпат сияқты ка, тым істемейді сияқты бұнда. Ча, не болды, но түсінбедім. Йо-майо, достар, бұл видеоны көріңіздер. Обзор Майого комикса Агента дейді. Мен дейтін сол кезде Агента дейтін комикс жасаған болатынмын дәптерге. И соны, короче, мен бұл видеода көрсететін боламын. Ал давайте көрейік, комментарий мында жауық тұрды. Мында комментарий жазалмайсыздар. Блин, жаль. Мен осы видеоға комментарий қалап едім негізі. Давайте көрейік, ал қандай комикс. Дауысымды естисіздер қазір. Я, мында мен сөйлеймін. Тыңдай қал, көрейік ал. Всем привет, с вами Алан. Я хотел сделать обзор на мой комикс про агента. Кстати, сам был комикс, как жоқ менде уже. Мусор агентты баяғда уже. Бірақ, мында көруге болады ол комиксті. Йо-моё, на качественный достар қарандаш. Тым көрінбейтін, веб-кімен түсіріп отыр ма? Немен түсіріп отыр ма ше? Йо-моё, страшно, на качествосы дейтін, тым көрінбейтін. Неге түсірдім мен мындай качествомен, түсінбедім. Нормальный техника болды ол бұл кезде де. Менде телефон болмады ма әлі вообще түсіретін. Неге мындай качествомен түсірдім, түсінбедім мен. Дым көрінбейді ғой, йо-майо достар, жақсы көрмей қойықшы бұл видеоны, өйткені реально дым көрінбейді вообще. Просто қарандашы, мына качествоны қарандашы, просто реально бұл типа вообще ештеңе көре алмайсың даже. Ал давайте достар, келесі видеоны көрейік. Келесі видео тоже дәл солай комикстар туралы. Мен комикстарды көрсететін боламын. Бұл видео тоже качество шаман сияқты. Я не хотел
показать вам мои комиксы. Я курсит ал. Бірші комикс көрсетпестен бұрын жақсы камера тауып алмадым ба? Бірақ телефонмен түсіргенім көрініп тұр, ау. Спайдермен. Ё-моё, качествосы ужасно онын. Хорошо на улице он. И вот и у него закончилась паутина. И он нет. И он упал. Он врезался в сад цветов. И ему упал в голову цветок. Ну и день. Всё это... Это одна комикс. Он сначала нарисовал в карандаше, потом у меня его с томастером. Эх, сөйлей алмаймын ол кезде дұрыс даже. Не айтып отқаны да түсініксіз. Я, мында тоже достар, качествосы ужасный. Көріп тұрғандарыңызда дым көрінбейді. Өздеріңіз қарасаңыздар болады, егер де бірдеңе көре алсаңыздар. Ал достар, келесі видео. О, музыка. Комикс «Сон мальчика» дейді. Эх, как я устал. Шаршадым дейді. Ұйықтап алайыншы кішкене. А, қайдамын мен? А, жоқ, не бұл? А, түсіп кетті адамның басына. Но мен жасадым тоже, я достар, пейнттер саған сияқты вроде. Шығар мені. А, фу, мен өлгім келмейді, жоқ. Бұл не тағы да? Мен сенен қорықпаймын, монстр. Мә, саған ұр жүрт. Мен сені оттым. Енді, айт. Мен бұл жерден шығам, бірден етіп дейді. Ал көрек қалай шығатынын. А, не болып жатыр? А, бұл жайға ғана түс болды ғой дейді. Иә. Керемет, сюжет керемет. Өшім, я, осындай шамалы комикс па, білмеймін, не жасадым, түсінбедім. Қай, неше жыл дейді? 2013-та. 2013-02-19. Ё-моё, музыканы қараңдар. Өштен құрсын, бұл музыка авторсық бірау келіп қалу мүмкін. Короче, мында мен тоже комикс жасап отырғанымды түсіріп алыппын, бірақ тоже мында качество көріп тұрғандарыңыздай өте нашар. Еш көрінбейді. Ол кезде менде дұрыс просто камера болмаған сияқты, дұрыс даже телефонда болмаған сияқты. Сол себепті сапасы осындай, достар. Так что кешіріңіздер, мен бұл видеода қатысы қарамаймын. Бірақ соңын аттап жүрек, давай не шығады соңында, не салам, көрейік шал. Не шықты соңында? Так, еште көрінбейді даже соңында айналдыратын болсаңыздар, қараңдар. Ал достар, келесі комиксті көреміз. Film Star Corporation комикс. Екі жігіттер, екі дос. Ал көрейік, мен аудартып тұрам. О, сәлем, Ларри. Сәлем. Сәлем. Сен кімсің? Менің атым Ральф. Маған сенің көмегің керек. А, сен мен атымды қайдан білесің? И, және не көмек? Не үшін? Ал. Мә, саған. Мен саған қазір бәрін түсіндірем. О, бұл дейтінің мылтық па не? А, не істейміз біз сонда? Е, қуат, басында қорқып аттысың ауылған дейсі. Біз екеуміз бір адамды өлтіруіміз керек біз. Оның ғимараты бар. Егер де менімен бірге баратын болсаң, мен саған миллион берем. Сен миллионер боласың дейді. Ану, я деймін сосын. Көрейік ал. Қызық видео сияқты ғой негізі. Аударған қыз сияқты ғой. Жақсы, онда кеттік. Е, ақша үшін не істемейді дейсіз дейді. Міне, 5 сағаттан кейін. Міне олардың ғимараты, окей? Аха дейді. Осында атама қазір олар атсама. Так, ұзақ-ұзақ. Міне, зданиесі олардың екі адам тұр. И мә, атып атыр, короче, олар екеуі отырып алып. Білмеймін, не үшін жасадым мындай сюжетті мен. Короче, охраналарды атып тастады, көріп тұрғандарыңыздай. И содан кейін не болды екен көреміз қазір. Біз ішіндеміз дейді. Біз ішіндеміз. Так, бекер келдіңдер бұл жерге дейді. Мен озвучка жасап жатқан сияқты болдым ғой, как будто. О, вау. Лақтыр жұ там отырып қалды, короче. Ат жүрт. И все, сразу өліп қалды да уже. Баснатты, хэдшот. И не болды, жатып қалды да просто. Жақсы. Көрейік қалды не болатынын. Шын айтсам, менде ұмытып қалдым не болатынын соңында. Все, жау өлді. Маған енді миллионды бер. Жау дейтін бұл есіктің артында дейді. Так. О, жоқ. Неге жоқ дейді? Қабірден бола ма? Ұмытып қалдым мен достар, шайтайын. О, олар мына жерде толып тұр екен. Ай, бастығы олар жоғарда тұр. Ха-ха, наконец-то келдіңдер сіздер.
Оно шредер сияқты ма не ану түсінбедім. Так секірді ану бастығы. Көкке секірді. Бетінен бір салды. Короче, злодей көктің. Ат жүрт злодейді басын атып сат. Қашамыз дейді. Сыра злодей ұрқып алған ес бастама жатып біздір. Далада. Хух, қашып шықтық. Енді ақшаны қайтар маған. Енді ақшаны бер маған дейді. Окей. Ақшаны беріп отыр. И солай Ларри дейтін бай болып кетті. Миллионер болып кетті. Бұл комиксін үшін айтсам, манас жоқ. 2013 жылы марттың 29-ы. Наурыздың 29-ын жасадым. 2013 жылы. Ия, достар, мені осындай комикс сюжет үшін айтсам, тупой. Просто баратты адамдарды өтіретті ақша алуатты кетіп бат. Короче, кішкентай кезімде бас қатырмай жасаған комикс қо. Бірақ сіздерге қызықты болған шығар деген ойдамын. Мында шамалы тағы да бір екі анимация бар, соларды көрсетіп жүрейін. Так, мындай бір түрлі төбелес анимациялар бар. Че за... What the fuck? Және мындай. О, ну нормально салған өзі. Қожық, давайте, достар, осымен аяқтайық бүгінгі видеоны. Сіздерге ұнаған шығар деген ойдамын. Сіздерге егер де қызықты болса, онда осы видеоға лайк басып жүріңіздер және арнаға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. Осымен аяқтаймын. Я, достар, мен кішкентай кезімде комикс салған ұнататынмын. Жалпы қазірде былай мен суретке деген қызығушылығым бар, бірақ қалам арнасында жазылмаған болсаңдар, жазылып кетіңдер. Қалам арнасында мультфильмдер туралы, анимация туралы көптеген видеолар шығады. Онда сілтемесін описанияда қалдырамын, жазылсаңыздар болады. Давайте, достар, онда келесі кездескенше, сау болыңыздар.